Азерки олдығы көргінде 2023 жылы баттандыру бойынша ауқымды жұмыстар атқарылды. Жаңа балалар алаңдары, футбол және хоккей алаңы, және бірнеше нысандар салынды. Жалпы ауылда құрылыс саласы белсенді дамып келеді. Толығырақ алдағы сюжетте. Мемлекет басшысы қалалық және ауылдық мектептердің білім сапасындағы сәйкессіздікті жою туралы бірнеше мәрте көтерген болатын. Осы тапсырмаға сәйкес биыл Азерки ауылының орта мектебінде абаттандыру бойынша үлкен жұмыстар атқарылды. Жаңа LED экрандар мен интерактивті тақталар, шағын орталық арналған керуеттер, шкафта және тағы басқалары сатып алынды. Осы тапсырманы орындау барысында осы Қазақстан демеу қорының көмегімен біздің мектептің барлық оқу кабинеттері жағы жоғарғы деңгейде жабдықталды деп айталамыз. Себебі мәжіліс залына біздің балаларымыз үшін, біздің жаңа ата-аналарымыз үшін, біздің әріптестеріміз үшін кезгеген іс-шараларды өткізуге арналған үлкен LED экран және барлық кабинеттер осы мектепте бізде жұмыс жасайтын 21 оқу кабинетінің барлығына бірдей интерактивті жаңа тақталар орналастырылды. Материалдық техникалық база жаңартылды. Әсіресе мұғалімдер мен оқушыларға ыңғайлы болу үшін жаңа жиһаз сатып алынды. Сонымен қатар мекеменің шатыры жаңартылды. Сондай-ақ мектеп аумағында жаңа балалар ойын алаңы, түрлі тренажерлар салынды. Айта кетерлігі, абаттандыру жұмыстары Талица және Половинки ауылдарында іске асты. Біздің Азерке жалпы білім беретін орта мектеп базасында үлкен жұмыстар атқарылды. Бұл жұмыстар бойынша бізге көмек берген осы жұмыстарды атқарған бұл Қазақстан демеу қоры. Бүгінгі күні осы Қазақстан демеу қорының көмегіменен мектептің ең бірінші материалдық техникалық базасынан жаңа төбесі, мектеп шатыры бүгінгі күнге дейін жаңа апатты жағдайда тұрған деп айталамыз. Және мектептің жылу жүйесі, құбыры, тағы да басқа мектеп ішіндегі мәжіліс залы, спорт зал осы қалпына келтіріліп, үлкен-үлкен жаңа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Азерке ауылдық округының әкімі Мақсат Брахимов жаңа мектептер салу және жұмыс істеп тұрған білім беру мекемелерін жаңартудың маңыздылығын атап өтті. Барлықтарыңыз білесіздер, бізде осы 2023 жылы маусым айында үлкен келеңсіз жағдай болды, алапатты өрт болды, орман өкінішке орай сондай жағдай болды қайғылы. Бірақ міне қазір демеу Қазақстан қоры бізге үлкен көмек көрсетіп жатыр ауылдық округке. Айта кетсек, Талица ауылында футбол алаңын орнатты, хоккей кортын салды, мектептің спорт залына жаттығу жасайтын жеріне үлкен көмек жасап, қолдау беріп жатыр. Міне Половинки деген ауылымызда балалар ойнайтын алаң салынды. Азерке ауылында екі балалар алаңы салынды. Міне мектепке үлкен көмек жасалды. Барлық техникалық жағдайлардың бәрін жасап, үлкен көмек көрсетіп отыр. Қазіргі уақытта Азерке ауылдық орта мектепте 700-ден астам бала білім алады. Онда жоғары білікті ұстаздар жұмыс істейді. Президенттің тапсырмасына сәйкес жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Аслан Ертісбаев, Малика Мұхтарова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.